Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Hurmetli ağayın, somduq jağday. Kerim Mesimov'tun tergeu ayaqtalıp, isi sotqa ötken son, onun kılmıstarı jarayalanat. Onun kılmıs jolumen arttırgan baylığın, istegen kılmıstarın istegeninizde, ömürden tüngülüp ketetin şarısız. Kıtay men Hargoz bağlau beketinden tüsetin tabıs, Kerim Mesimov ben Bolat Nazarbayev'tin jeke kaltasına tüsüp oturgan. Kerim Mesimov 2016 yıldan beri Ulttık Kaupsızlık Komitetin baskarıp keled. 2016 yıldan beri Hargoz bağlau beketinden memleketke bir tiyin tüspegen. Onun esebini sürayın bir tırajan bulmağan. Bilse de eşkim süray almağan. Hargoz bağlau beketi memleketke kazırge tergeudun mälimetinche 1,5 milyard dolar ziyan keldirgen. Sonmen qatar her bir kalada Kerim Mesimov'ke tiyesli kölenkeli biznesleri bulgan. Kerim Mesimov'ke tiyesli eşbir mülküne salık tölenbegen. Jalgan kampanya kurup memleketten 7 milyard tenge nesiye rasimdegen. Ol nesiye tölenbegen. Jalgan kampanyaga memleketten subsidiyasında alıp ülgürgen. Kazırgı tağında Kerim Mesimov'tun baylıktarı Timur Kulibayev'tan asıp tüspese kem tüspeydi. 50 000 tengege küneltip jürgen karapayım halık estigende jüreğin zakımdaydını anıq. Ol olma, arkan kergen şikirasındağı kandı oqiga köptün esinden çıkpağan bolar. Bolat Nazarbayev pen Kerim Mesimov Malayziyadan Kıtay arkılı esirtki tasımaldatkan. Elimizge arkan kergen şikirası arkılı kırıp kele jatkan jük kölüktün saldattar jolun kesken. Sosun saldattardın koluna tüsken. Akke kılmıskerler birevge bizde erkip tür dep koñrau şalgan. Esirtki tasımaldaushılardın telefon arkılı söylesken adamı atıp tastañdar degen boluu kerek. Sol jerde saldattardı jayratıp salgan. Сөйтіп жалғыз челақты алып қалып, ұрып соғып, мойнына алмасаң шешеңді өлтіреміз деген соң, бала байғыс мойнына алған. Сөйтіп әлгі қанды қол қылмыскерлер оқиға орнына өрт қойып, ізін суытқан. Онан соң челақтың соты басталды. Челақтың белгілі танымал Серік Сәрсенов деген қорғаушысы болды. Сол адвокат Серік Сәрсенов жымбақ жағдайда қайтыс болды. Челақтың шешесі олына тағы бір қорғаушы жалдады. Ол қорғаушы соттың бір процесіне қатысты, ал екінші сот процесінде Челақты қорғаудан бас тартты. Челақтың соты әлемдік деңгейде көтерілді. Шешесі байқұстың жылап, етегі жасқа толып бармаған жері қалмады. Одан соң Челақтың бір өзі 14 солдатты өлтіруі мүмкін бе деген сұрақпен Астанаға Шымкент қаласынан бірнеше шекарада қызмет істеген полковник, подполковниктер, генералдар келді. Астанада жиында бұлай болу мүмкін емес, бір адамның қолынан келмейді деді. Сол сөздері Назарбаев пен Кәрім Мәсімовке ұнамай қалды. Сөйтіп, бәрін бір ұшаққа отырғызып жіберіп, қолдан апат жасап, оларды өлтірді. Оған әуежай диспетчерін кінәләп, оны да бірнеше жылға соттады. Ұлттық қауіпсіздік комитетіне керекті қару-жарақтарды саудаға шығарған. Қысқасы Кәрім Мәсімовтің істемеген қылмысы қалмаған. Генерал Нұрлан Жоламанов пен Нартай Дұтбаевты да қаматып отырған Кәрім Мәсімов. Шымкенттік сыра қараулы Тоқтар Төлешевті де қамаған Кәрім Мәсімов. Миллиардтарды жеп қойған кейбір министрлер бір жылда түрмеден шыға келеді. Ал Нұрлан Жоламанов, Нартай Дұтбаев, Тоқтар Төлешевтер түрмеден шықпайды. Бұлар берілген мерзімінің тең жарымын өтеп қойды. Біздің заңдағы колония поселения, исправительная работа, досрочное освобождение осы үш тұлғаға неге қолданбай келеді? Өйткені Кәрім Мәсімов шығармауға, босатпауға бұйрық беріп отыр. Осы үш тұлға өте жақын арада бостандыққа шығады деген үміттеміз. Бұл үш тұлғаның орнына Кәрім Мәсімовтің өзі барады деген ниеттеміз. Ал енді Кәрім Мәсімовке келетін болсақ, президент Тоқаев кішкене асыққан сияқты. Өлім жазасын кеше жақындағаны алып тастап еді. Президент Тоқаевтың бұлай істеуінің себебі ит болса да қазақ өлмесін деген шығар. Ал Өзбекстанның қазіргі президенті Шавкат Мирзияев, Өзбекстанның тұңғыш президенті Ислам Әбдіғаниұлы Кәрімовтің тұңғыш қызын қамауда ұстап отыр.
İslam Кәрімовтың дәуірінде Ұлттық қауіпсіздік комитетінің орынбасары болған Құламовты өмір бойына бас бостандығынан айырды. İslam Кәрімовтың кеңесшілерінің екеуін қамауға алды. Біреуі қазіргі таңда халықаралық іздеуде, ал Кәрімовтың байлықтарын тәркілеп алды. Байқасаңыздар, Президент Мирзияев үнемі ол дәуір өтті, бұл жаңа Өзбекстан деп сөйлейді. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзияев Кәрімовтің кезіндегі ішкі істер министрін 18 жылға соттады. Сонымен қатар Ұлттық қауіпсіздік комитетінен күшті алып, сол күшті облыс әкімдері мен аудан әкімдеріне берді. Қазіргі таңда Өзбекстан Республикасы бойынша аудан әкімдері Ташкентте қыдырып, санаторияда демалып жатыр. Ал біздің қазіргі жағдайымыздың осыған ұқсастығы бар. Тоқаев күні кеше Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа рахмет, осындай компанияларды байытқан үшін деді. Тоқаев атаған компаниялардың бәрі Назарбаевтың отбасына тиесілі еді. Президент Тоқаев өткендегі баяндамасында сыпайы және дипломатиялық тұрғыда сол компаниялардың Енді халыққа көмектесетін уақыты жетті. Бұл жаңа Қазақстан деп еді. Сондықтан Тоқаев мебель деген сөзді уақытша ұмыта тұрайық. Қасым Жомарт Тоқаевтың артын байқайық. Берген уәделерін орындай ма жоқ па оны тағы көре жатармыз. Қазіргі уақытта көпшілік қауым неге Нұрсұлтан қаласының атын бұрынғыша өзгертпейді деп даурығып жатыр. Бірақ ол 2021 жылдың қараша айында жасырын түрде өзгертіліп қойған. Кешегі қақтығыс мемлекетке айтарлықтай зиян келтірді. Осылардың бәрі реттелген соң Нұрсұлтан қаласының атауы жариялы түрде бұрынғыша атауы қайтып қалпына келеді. Ол өз-өзінен өзгермейді. Қомақты қаржыны талап етеді. Сондықтан сабыр түбі сары алтын, сарғайған жетер мұратқа деген ұғымды ұстана тұрайық қазақ елі. Thank you.